хулватун ва хадиратун. Сөзсіз бұл дүние сондай бір тәтті болып тұрады дейді өзі. Мені алшы, мәші дегендей нәрселер жылтырап, хадира, сондай бір көркем болып шақырып тұрады дейді да. Сондай қылып жаратқан, сосын бізді де жаратып ішімізде нәпсі деген нәрсені жаратқан. Абай айтады ғой, бізде де бір жаңағы адамды бұзатын мақалдар бар дейді. Алтын көрсе періште жолдан таяды деп. Сол мақалды өзімізді ақтау үшін шығарып алғанбыз ғой дейді. Періште алтында не қылсын дейді. Не үшін мақалды айтамын мен? Өйткені мен өзіме дәлел жинау керекпін ғой, өзімді ақтайтын. Сол үшін періштені ақыры ол келмейді, көрмейміз оны. Бірақ ол періштелер де ертең жауап алады ғой. Қақысына тиісіп қойдың ғой, болды ғой. Көрдіңіз бе? Ол еш нәрсе заяға кетпейді ол. Міне. Сонда өзімді ақтау үшін сондай бір мақалдар шығарамыз дейді біз. Сондай бірнеше мақалдарды атайды өзі бір сөзінде, қара сөзінде. Сол мақалдардың бәрі дұрыс емес дейді негізі. Қате психология қалыптасады. Міне сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, дүние деген сондай тартымды, сондай жап-жасыл, жарқын болып тұрады дейді. Сосын ва инналлаха мустахлифукум фиха. Сосын Алла тағала сендерді осы жерге орынбасар қылды дейді. Қоя берді, әрбір буын өз заманында сыналады. Сөйтіп қазір біз сыналып отырмыз. Бізді қоя берді. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, фаянзуру кайфа тағмалун. Қарайды дейді сендерге, не істер екен мыналар деп. Міне. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам екі үлкен мәселені айтады. Әлә, естеріңде болсын, біліп алыңдар, иттақуд дүния. Дүниеден абайлаңдар дейді. Яғни дүниені ақыреттен жоғары қойып қоюдан абайлаңдар. Ақырет жеңіп тұрсын. Уаттақун ниса. Сосын әйелдерден абайлаңдар дейді. Көрдіңіз ғой. Инна әуәла фитнати бани Исраила канат фин ниса. Исраил ұрпақтарының ең әуелгі жолдан тая бастауларына себеп болған осы әйелдер дейді. Жаңа бір үлкен хадистердің ортасында андай жағдайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам келтірген олар жайында. Кедей, бір иудейдің, бір кедей иудейдің әйелі күйеуінің мазасын ала береді дейді. Ана кімнің әйелінің жағдайын қарашы деп байдың әйелін мысалға келтіреді да. Сонымен бәсекелесіп, сен мені сүймейсің, сүйсең сен маған анандай әперетін едің деген нәрселер ғой. Сонымен жай бәсекелесіп күйеуінің мазасын алады, мазасын алады. Сосын күйеуі оған әпереді дейді оны. Міне, жаңағы мынандай бояу керек маған, мынандай киім керек, ананікіндей керек деген нәрсені. Сосын оның әйелінікін орындайды да, сөйтіп бітті, билік кетіп жатыр ақырын ақырын. Қараңыз қалай басталған. Сосын олардың іштерінде бойы кішіректеулері бойы ұзындармен жарысам деп ағаштан биік өкше жасап алатын дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху хадистерінде бәрі. Сөйтіп жаңа биік өкшемен екі ұзын әйелдің ортасына тұрып алып өзін де ұзын қылып көрсеткісі келеді дейді. Сосын олардың біреуін андай бір сақина тағып алатын болды дейді. Сақинаның қалпағы бар дейді. Сөйтіп бір ер адамдардың жиыны отырған жерден қасынан өтсе, қақпақты ашады да бүйтіп қалады дейді. Ана жерден бұрқыраған иіс кетеді дейді. Сосын кімдер өтті деп ана жақта ер адамдар. Міне, біз қазір осыны қайталап жүрген нәрсеміз болды. Шындап келген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам соны айтып отыр ғой. Өз алдарыңда болғандардың әрбірісін қайталайсың сендерден деген ғой бізге. Міне, көрдіңіз бе? Сондықтан осы дүниеден абайлау деген нәрсе. Сондықтан құрметті жамағат, әрбір нәрседе ақырет сіз үшін артық па? Жоқ, дүниенің күшін бе әлі? Біз осыны көп ойлану керекпіз бұл мәселені. Бұл мәселені уайымдамасаң, ол шешілмейді ол мәселе. Тіпті ұрысып атқан кезде де біреумен екі саудагер көршіміз ұрысып қалдық. Егер біз ақыретті дүниеден артық қойған болса, біз ешқашан ұрсамаймыз біз. Сондықтан ұрыс отбасында болсын, базарда болсын, көршімен болсын, күллісі сол дүние ол. Ақыретті дүниеден артық қоя алмағаннан кейін сол проблемалар болады бізде. Алла тағалаға әдемі жасамағаннан кейін бізге де әдемі жасалмайды. Көрдіңіз ғой. Ақырет деген нәрсе жаңағы дүниені тастай сап бір таудың басына кетіп қал деп отқан жоқ қой. Жүрегіңде қой дейді осыны. Ақыретті дүниеден жоғары қой деп отыр. Міне. Одан кейін табыс табасың ба, байисың ба, Алла тағаланың берекесімен. Бірақ әрдайым ол дүние сенің қолыңда болу керек. Жаңағы қолыңда болу керек, жүрегіңде емес та. Ойланып қалатын, кідіретін нәрсе болмау керек бізде.